Барлығыңызға сәлем, каналға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода көпшілігіміз білетін кармин және кашенил жәндігі туралы айтатын боламыз. Егер тақырып қызықты болса, міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыз, каналға тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыз. Осылайша қазақ тілді контенттің дамуына өз үлесіңізді қосасыз. Ал ендеше бастайық. Кашенилдер ұсақ жәндіктердің бірнеше түрінің жалпы атауы. Жиі кездесетін 3 түрі бар. Соның ішінде поляк карминді сымыр деп аталатын түрі Қазақстанда Алтайдың орманды далалы алқаптарында таралған. Аналығының түсі күрең қызыл түсті. Пішіні сопақша немесе алмұрт тәрізді. Денесі бас, құрсақ болып анық ажыратылмаған. Ауыз аппараты жойылған. Көзі 2 пигментті дақ сияқты. Алдыңғы аяқтары ірі жер қазатын аяқтарында мықты тырнақтары бар. Ортаңғы және артқы аяқтары алдыңғы аяқтарынан қысқа. Аталығы да күрең қызыл түсті. Ұзын мұртшалары бар. Олардың бір жұп қанаттары жақсы дамыған. 2 жұп қанаты жойылған. Денесінің артқы жағында бір уыс ақ түсті балауызды жіп болады. Өсімдіктердің тамырымен қоректенеді. Мамыр айынан шілденің ортасына дейін дернәсілдері өсімдік тамырының шырынын сорып, сыртын қатты қабық жабады да тегіс шар тәрізді цистаға айналады. Бір айдан кейін цистадан ересек жәндіктер шығады. Жұмыртқаларының саны шамамен 300-ге жуық болады. Олар шілденің ортасы, тамыздың аяғында салады. Дернәсілдері 1 жылға дейін жұмыртқа қапшығында жатады. Кашенилден қызыл түске бояйтын кармин алынады. Кармин дегеніміз жылдар бойы түрлі жағдайларда қолданылып келе жатқан бояғыш түрі. Карминдегі шикізат кашенил жәндігі. Кашенил жәндігі кактус өсімдігінде мекен етеді. Аналығы біраз уақыт өсімдікте өмір сүреді де, көбейер алдында терісіне қып-қызыл кармин қышқылын түзеді. Осындай сәтте оларды жинап алып, термоөңдеуден өткізеді. Ұсақтап, аммоний гидроксиді немесе көмір қышқылының натрий тұзын өңдейді де, сүзгіден өткізіп бояғыш әзірлейді. Кармин бояғышын бұрын тек киім және сурет салуға ғана қолданса, кейін азық-түлік бояғышына айналдырып алған. Көпшілік жағдайда кармин бояғышы әр беріп тұру үшін ет тағамдарына қолданылады. Кармин бояуы азық-түлік өнімдерінде Е120 атауымен белгілі. Сонымен қатар Е120 қоспасын ірімшік, сүт тағамдары, мармелад және кондитерлік өнімдер мен балмұздақ, кетчуп, соус, алкогольді және алкогольсіз сусындардан кездестіруге болады. Кармин бояғышы қосылған тағам сусындар әдетте шие, таңқурай, құлпынай және жидек дәмімен болады. Жәндіктен алынған кармин бояуын қолдануға шариғат рұқсат етпейді. Себебі Оңтүстік Африканың халал бойынша ұлттық ассоциациясы тексеріс жүргізіп, кашенил бояғышын харам деп тапты. Міне достар, осымен бүгінгі видео аяқталды. Сізге бүгінгі берілген ақпараттар қызықты болса, міндетті түрде каналға тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыз. Жанындағы қоңырауша белгісін басып қойсаңыз, алдағы уақытта шығатын видеоларды жіберіп алмайтын боласыз. Ал қазірше сау болыңыз.